Марал перзентханада аман-есен босанып, енді үйге шықпақ. Ләйлә қуанып немересін көруге асығып тұр. Қуанышта мәзмейрам. Ішкі жақтан акушер дәрігер Марал мен кішкентай нәрестені алып сыртқа шығып, Ләйлә немересін қолына алып, дәрігерге рахметін айтуда. Қуанышта Маралды құшақтап, бетінен сүйіп, гүл ұсынып, қолынан ұстап көлікке отырғызып, балаша қуанып жүр. Қуаныш, апама не болған? Менің әке-шешем хабарласпады деп, соған ренжіп отыр. Несіне өкпеледі алдындағына сен ауылға телефон жалғатып, ұялы телефон алып бербедің ғой? Білмейм, бәрін жасатқам, өзімде хабарласа алмай отырым. Жарет, ботақан пысылдап ұйықтап қалды, сен де барып демалшы. Жақсы. Қуаныш бірнеше күн бойы ауылдағы ата-анасымен хабарласа алмаған еді. Кешегі енесінің сөзі жанына қатты батты. Табалап сөйлеген сөзіне шыдай алмай, ашуға ерік беруге де шақ қалған. Бірақ ондай мінез көрсете алмайтынын түсініп, еңсесі түсті. Бүгін әзер дегенде ата-анасымен хабарласып, өзінің қуанышты жаңалығын жеткізген. Ата-анасы да қуанышпен салқын сөйлесті. Өйткені олар соңғы бір жыл ішінде өз ұлдарының мүлдем өзгеріп, қайын жұртының айтағынан аса алмай жүр деп түсінетін. Кейде өзінің байлыққа қызығып, қателік жасаған түсініп қамығатын. Күндер осылай сырғып өтіп жатты. Кедейліктің қамытынан құтылып, рахат өмір кешуді ойлаған оның жан дүниесі барған сайын күйреп, ең қымбат адамдарын жоғалта бастағандай болып жалғызтырады. Маралды шын сүйем бе? Әлде бақа есеппен бекерге басымды былғадым ба деген күдікті сауал жүрегін мүжитін. Жас отбасы күрделі және неке отбасылық институтының тұрақсыз кезеңі болып табылады. Некеге тұрғаннан кейін жас отбасында алғашқы тұрақтандыру процесі басталады. Яғни, некенің алғашқы кезеңі отбасылық интеграциямен және адаптациямен сипатталады. Интеграция бұл өз еркімен бірігу. Ерлі зайыптылар әртүрлі отбасылық өмірдің аспектісі бойынша позицияларын сәйкестендіру. Осыған мынандай маңызды сұрақтар жатады. Өзара қатынас жасау стилі, материалдық, тұрмыстық, отбасылық бюджет мәселелері, рухани өмір мен демалысты өткізу, баланы күту және оның туылуы, ата-ана мен өзара қатынасы, ерлі-зайыптылардың кәсіпке және қоғамдық іс-әрекетке, қоғамдық құндылықтарға деген қатынасы. Отбасының интеграциясының сәттілігі адаптациясыз өтпейді. Ерлі-зайыптылардың адаптациясы деп отбасындағы өмірге немесе күйеу мен әйелінің бір-біріне бейімделу процесін айтамыз. Осы кезең күрделі. Өйткені жас ерлі-зайыптылардың тұлғасында өзгерістер болады. Қажеттілік, мотивациялық сфералар қайта құрылады. Жаңа өзіндік сана деңгейі қалыптасады. Әлеуметтік орта мен жаңа байланыстар жасауда қарым-қатынас қажет етеді. Осыған орай есеппен үйленіп, отбасылық кризистерден екі жұпта күйзеліс басталып, отбасын құрғандарына өкініш сезімдері пайда болады. Ерлі зайыптылар арасындағы қарым-қатынас белгілі бір күйзелістерден өтеді. Сол күйзелістерді бірге жеңіп шығып, отбасын сақтап қалу сол отбасының қарым-қатынасының келесі бір деңгейге өтуін көрсетеді. Аружан? Аружан, не болды? Көңілгейін жоқ қой. Қуанышты ойлау отырмын. Таныстарымнан сұрасам, қазіргі өмірін өкінеді екен. Ой, Аружан, өткен кеткенді ойлап не қыласың? Өткен күндер өтті, енді оны бәрібір қайтара алмайсың ғой. Мен оны шын сүйем. Қанша қателік жасаса да мен оны кешірем. Аружан, қай уақытта көрсем де қуанышты ойлайсың да отырасың. Ал ол болса сені алдап тастап кетті ғой. Білем. Қазір ол әйелінен ажырасса, мен оны қабылдар едім. Эх, Аружан,
кітаптағы махаббатқа сенбеуші едім. Енді сене бастадым. Біздің жазушылар да сендер сияқты ғашықтарды әңгіме қылып жазады екен ғой. Қойш, бәрібір де түсінбейсің. Аружан, болды енді жылама. Болды. Жаным, мен сені жанымдай жақсы көрем. Мен де. Мен осы үйде өзімді ыңғайсыз сезінем. Екеуміз бөлек тұрайықшы. Неге? Білмеймін. Бір түрлі ыңғайсыз. Қойшы, әкем айтты ғой, осында тұра бересіңдер деп. Жарайды жаным. Мен жай ойымдағын айтқаным ғой. Жаным, не болды, не ойланып кеттің? Айлықта түспей кетті. Ертең жұмыстағылармен бірге мейрамханаға барамыз дегенбіз. Бар онда жерден қалма. Менде ақша бар ғой, ала бер. Бүгін сабақ қалай өтті? Жақсы. Туу, Гүлбашын апай деген сабақ сұрай береді ғой. Мадина Тоқташ, әне Қуаныш. Мәссаған жағдайын жасап алыпты ғой. Егер қиналып жүрсе қайдағы жағдай? Аружан, болды, қойшы, кеттік. Мен Қуанышты жақсы білем ғой, әлгі әйел басын айналдырып алған. Туу, Аружан, сенің жырың бітпеді ғой. Жер бетінде Қуаныштан басқа жігіт жоқта не болды саған? Болды, кеттік. Сендер қызықсыңдар. Керек болса өздері келсін. Апай, біз Марал екеуміз солай шешіп едік. Оны сендер шешпейсіңдер. Мен шешемін. Осы әлі туылғалы бер бір рет хабарласып, халін сұрады ма? Апа, ашулан башы. Қуаныш әлейді ата-шесіне апарып келек деген соң. Сен де ақмақсың, қызым. Олар бізді адам құрлы көрмейді ғой. Сіңірлер шыққан. Жарайды, барындар. Бірақ әлейді маған тастап кетесіндер. Апай, сіз... Қуаныш, апама ренжімеші. Несіне араша түсесің? Болды. Бармайсыңдар. Бұрын ойлаушы едім. Тұрмыстық жағдайым нашар болса, бұл өмірден бақытсыз пенде болып өтем деп. Бекер екен. Байлық барлық көзді арбаған бір жылт еткен сәуле екен ғой. Жаныңды түсінетін, күйзелсең бір ауыз жылы сөз айтатын жан табылмаса, дүниенің қорлығы сол екен. Әке шешем де маған наразы. Олардың да маған деген ренішін білем. Тіпті оларды мүлдем ұмыта бастадым. Кім білсін, қандай күй кешіп жүргендерін. Әке, сіз маған үнем айтушы едіңіз ғой. Мына дүние қаншалықты кең болса, сенің жан сарайың соншалықты тарыла түсетті. Енді түсіндім. Менің жан сарайым қараңғы қапасқа айналып барады. Кешірші, әке. Әке, мұна дүние қаншалықты кең болса, жан сарайың соншалықты тарыла түседі екен. Балам, саған не болды? Қуаныш, сен осы жұмысын тастап, маған көмектесіңші. Не айлыққа жарымайсың, не дұрыс демалыс жоқ. Мені шаршатып қайтесің. Аға, сонша жыл еңбектеніп,
ғылыми жобамды қорғауға аз қалғанда қалай тастайын? Өзіме ұнайды. Өзіме ұнайды деп. Көштен қаласыңдар ғой. Апа. Ертең күндеріңді ойламайсыңдар ма? Балам, сенеке де дұрыс. Еңбектің аты еңбек. Адам алған мақсатынан қайтпау керек. Қазір бәрімізді ақшаның соңынан түсіп кеттік. Ғылым өзгермейді. Ал ақша бүгін бар, ертең жоқ дегенде. Ойпырмай. Философ боп кеттің ба? Ана, фирмаңды барып жап онда. Ләйлә. Көзімізге көріп аштан өліп отырайық мына жерде бәріміз. Ләйлә, сен не? Бас десе құлақ деп отырсың. Осы бір күндік өміріңді ойлағанды қашан доғарасың? Әке, ана, болды қойыңыздаршы. Рахмет, астарыңыз дәмді болсын. Рұқсат болсам, мен тұрайын. Күн сайын қуаныштың алдынан түрлі қаңқу сөздер шыға берді. Оны көбіне енесі Ләйлә айтады. Шыдайды, шыдамай қайтсын. Осы өмірді өзі таңдап алған. Маралдан алған ақшасын жинап жүріп, ауылдағы ата-анасына салып тұрады. Бүгін енесінің сөзі шымбайына қатты батты. Университетте ғылыми жоба әзірлеп, кандидатты қорғауға дайындалып жүрген қуаныштың бүкіл ынтасы бір сәтте пәс болып, өз-өзінен түңіліп кетті. Марал қуанышты қорғаштап, қанша аяласа да, оны сүймейтінін күн сайын сезе бастаған қуаныш өзінің тұрақсыз көңіл күйі мен іс-әрекетіне қатты налды. Отбасында шиеленістің пайда болуына ерлі-зайыптылардың некеге дейінгі кезеңде қалыптасқан күтімдері әсер етеді. Жас ерлі-зайыптылар үшін бір-біріне деген жоғары күтімдер тән. Ал осы күтімдер ақиқатпен сәйкес келмеген жағдайда шиеленістің пайда болуына негіз болады. Кейіпкеріміз отбасын құруда белгілі жоспар мен есеппен үйленгендіктен оның сол отбасылық қарым-қатынастан өзіндік күтулері болған. Жағдайымды жақсартамын, еш қиындықсыз өмір сүремін және тағы басқа. Дегенмен оның ойлағандары болмады. Ол терең күйзеліске ұшырап, өз отбасылық өмірін саралап, терең ойда жүр. Өкінішке орай, құрылған отбасының шырқын бұзатын факторлардың бірі туысқандардың екі жастың қарым-қатынастарына араласулары. Оны ересек, жасы келген адамдар түсінбей, кейде балаларының отбасынан айырылып, бақытсыз болып отырғандарын дұрыс деп есептейді. Кез келген адам қателік жасап, сол қателігін түзеуде еңбектену керек. Керісінше, жас отбасыға барынша қолдау танытып, оларға жағдай жасау керек. Өйткені, қазіргі таңда отбасылық қарым-қатынас онсыз да тұрақсыз болып барады. Қызымыз Аружан мен Дулаттың тойына арналған салтанатты. Иә, дұрыс. Мен өте қуанып отырмын. Қызымыз осы біздің магистратураны бітіре алмай кетіп еді кезінде. Енді оның себептерін өзіңіз де жақсы білесіз ғой. Әрине, бірақ өте жақсы көретін осы қызды. Міндетті түрде барам осы тойға, міндетті түрде барам. Иә, кіріңіз. Саламатсыз ба? А, қуаныш келе ғой, отыра ғой. Жақсы, Тамара Сұлтанқызы. Онда сіз тойда күтеміз. Көріскенше. Көріскенше. Жақсы, сау бола ғой. Қуаныш, әлгі жобаның толық нұсқасын қашан жібересің? Мен жібергем. Тамара Сұлтанқызы жаңа шығып кеткен қызды бір жерден көрген сияқтымын. Қуаныш, сен тіпті адам танымайтын болғансың ба? Бұл Аружанның құрбысы ғой, Мадина. А, иә, есімде. Жайша келіп пе? Жоқ, ол жақсы хабар әкеліпті. Біздің Аружан тұрмысқа шығатын болыпты. Соның шақыру билетін әкеліпті мінекей. Қуаныш, қалың қалай өзі? Бәрі дұрыс па? Менде бәрі жақсы.
бәрі дұрыс. Жарайды, мен кетейін. А жоба қайда? Жобаны көрсетпейсің ба оңға? А мен тіпті не шаруамен келгенімді де ұмытып кетіппін. Ноутбугіңізде. Қазір. Аружанның тұрмысқа шыққалы жатқанын естігенде, қуаныштың өзі көртенгендей болды. Жалғыз өзі ұсақ, ойға батып, өз-өзінен өкінді. Олай күйінуге оның шын мәнінде қақысы да жоқ. Аружанды жылатып тастап кеткен сәттерін есінен шығарып алғандай. Керісінше, Аружан өзін тастап, басқа жанмен қол ұстасып кеткендей, ойы ойран асыр болды. Не болды? Жаным, қайда жүрсің, не болды дегенің не? Бармын, тірімін. Болды ма? Алло, қуаныш, саған не болған, қайдасың? Кез келген адам өз өмірінде жасаған қателіктері, шешімдері үшін қатты өкінетін кезеңдер болады. Ол табиғи құбылыс, сүрінбейтін тұяқ жоқ. Дегенмен, өткенге өкініп отырып, барынан айырылып қалмаудың амалын жасау керек. Кейде адамдар өздеріне қатты ашулы болған кезде агрессиясын басқалардан алады. Ол дұрыс емес. Сіздің жасаған шешіміңіз үшін ол адам кінәлі емес. Ол сіздің таңдаған шешіміңіз, сіздің жолыңыз, ойыңызды жақсылап саралаңыз, қателіктеріңізді өзіңіз мойындаңыз. Содан соң ары қарай таза оймен келешекке жоспар құрыңыз. Адам өз қателігін өзі мойындап, сол қателігін қабылдаса, бір шама жеңілдеп тыныштық табады. Осы ма сенің сүйем күйем дегенің? Күн сайын өзгеріп барасың. Енді маған не дейсің? Қойш болды. Сөз көтерер шамам жоқ. Не болды? Осы үйден не жамандық көрдің? Бәрі сенің қалауыңмен болып жүр. Астыңда көлік, ақшадан тарлық көрмейміз. Мені сүймесең не үшін маған үйлендің? Қой деймін саған. Мейімді ашпаш. Қуаныш, есіңді жи. Әлде мен үйленгеніңе өкініп жүрсің бе? Қойыңды аш болды. Әйтеуір бәрің бір байлықтарыңды айтып міндет қыласыңдар. Мені ешқайсың түсінбейсіңдер. Не айтып тұрсың? Кім саған міндет қылды? Әлде түгің жоқ деп бетіңе бастың ба? Сені көріп біліп, саған тұрмысқа шықтым. Сені бағаладым. Әне? Түгің жоқ деп айтпадым деп мен айыптап тұрсың. Бағалаймын дейді. Иә, ол шындық. Марал, сенің осылай айтарыңды білген едім. Шаршадым сені. Қызым, саған не болды? Көзің ісіп кетіпті ғой. Жай жаңа. Әлиді ұйықтатып жатып, көзім ілініп кетіпті. Қатты ұйықтап қалғандық шығар. Яна, Қуаныш, күнде жай келетін болып жүр ғой? Жұмыстары көбейіп кетті. Оның үстіне жобасын қорғайтын уақыт жақындап келеді. Сонымен уақытын жеткізе алмай жүр. Қазір қайда жүр екен? Қоңырау шалшы. Жарайды.
Ана, әпкем үйіне апарып келетін заттар бар еді. Иә, қазір. Кеше қоңырауға жауап бермедің. Сен өзің адам жақтырмайтын болып кетіпсің. Кеше ғана осы үйге келгенде құрдай жорғалап жүруші едің. Кешіріңіз, апай. Жұмыстармен босай алмадым. Жұмыс, жұмыс дейді. Құрвар еңбек етіп жүргендей. Сондағы табатының менің бір шайлығыма жетпейді. Сіз байқап сөйлеңіз. Тапсам адал еңбегімен табам. Бұлай адамның намысына тимеңіз. Охо, сенің тілің шығайын деген екен. Мен шақырғанда... Көрде жатсаң да жетіп келетін бол. Сіз өзі қалай-қалай сөйлейсіз. Мен сіздің малайыңыз емеспін. Не болып жатыр? Ләйле, сен осы қылығыңды қашан қоясың, а? Сон жайқалағың не ұят емес па? Қойшы, мен асығып барам. Қуаныш, сен көңілің алма, Ләйле. Оның мінезі осындай. Айтады, қайтады. Жоқ аға, ренжімен ғой. Бірақ кейде намысыма тиетін сөздер айтады. Бұл әйел затын дауласып жеңу мүмкін емес. Үндемей құтылғаны жөн. Сені байқап жүрмін соңғы кезде. Көңілісің. Не болды саған? Жоқ, жай жұмыстағы бір мәселелер ғой. Ағай, мен сізді құрмет тұтам. Білмейм, кейде ауылдағы әкем есіме түсіп кетеді. Түсінем сені. Кейде бір адамда ешкім айта алмайтын, еш дәлел жоқ бір шаршау болады. Марал, екеуің ауылға барып қайтыңдар. Ер жігіт бір терінің ішінде неше арып, неше толады дейді. Рас айтасыз аға. Жүр, барып бір шай ішейік. Жақсы. Солай де, ауылға барып демалып кел. Кей кезде адам өз-өзінен шаршайтын кез болады. Неменеге өкінесің? Өзің таңдаған өмір, сүйіп қосылған жарың бар, балаң бар. Болмайды. Білмеймін. Кейде өзімді өзім түсінбей кетем. Мен деканатқа айтып қоям. Біраз уақыт тынығып демал, бәрі орнына келеді. Шынымды айтсам, ауылдағы ата-анам маған өкпелеп жүр. Ол кісілермен сирек хабарласатын болдым. Ол дұрыс емес. Енді маралмен араларың жақсы. Енеңнің сөзіне мән берме. Ол да ана ғой, ұрсады. Оны көтере сал. Кең болсаң, кем болмайсың. Мен сені туған баламдай көрем. Егер адам ішкі сырларын біреумен бөліспесе, ол жаман. Қиналып, бір сұрақ мазаласа, онда маған айт. Азды көпті ақылымды айтам, онда тұрған еш нәрсе жоқ. Марал, осы аптаның соңына қарай ауылға барып демалып келейік. Иә, жақсы болды ғой. Барып қайтайық. Уақытымыз бар, демалыс. Әрі атасы мәжесі әлейді көрсін. Сағынады ғой қанша дегенмен. Немересі. Қалдарың қалай, балалар? Саламатсыз. Апа. Иә? Біз ауылға барып қайтатын болдық. Ауылда не бар сендерге? Апай, енді кішкене бар демалып қайтсақ па деп едік. Иә, Қоныш демалыс алыпты. Әлейді ата жесіне көрсетіп қайтайық. Жарайды. Өздерің кімдер? Ләйлә үнемі Қуанышты қақпайлап, оның әр сөзі мен шешімдеріне қарсы тұратын болған. Қуаныш пен Марал өздерінше шешім қабылдап, ауылға бармақ болғанда Ләйлә Маралды оңаша шақырып алып, егер осы жолы баратын болсаң, мені анам деп атамай-ақ қой деп ауыр-ауыр сөздер айтты. Марал бұған аң-таң. Ләйләнің бар ойлағаны, түгі жоқ тақыр кедейге тұрмысқа шықтың деп, қызын жазғырып, жалған намыстан жарылып кетердей болып жүрген ғана. Марал еріксіз анасының айтқанына көнді. Қуаныштың көңілгүйі одан арман түсіп, өзі жалғы жолға шығуға тура келді. Кешегі өзі армандаған байлық, ауқатты тұрмыс, Қуанышты мезете бастыған. Өзінің еркіндігінен айырылып, тәуелді болып бара жатқанына жаны күйзелді. Осыларды ойлаған сайын, Маралдан алыстап, суынып, жанына ем таба алмай қатты қиналды. Қуаныш, мені кешірші. Менен сәлем айт.
сенің мына түріңді көріп, қатты қиналып тұрмын. Болды, түсінем. Әлиге жақсы қара. Мен де тез оралам. Жарайды, жақсы. Сау бол. Жақсы. Отбасылы, ерлі зайыптылық өмір оңай емес. Оның өз қырсыры, тәтті кезеңімен қатар ашы кезеңі жүретін ерекше құбылыс. Егер сіз өз өміріңізге көңіліңіз толмаса, отырып бір сәт ойланыңыз, және де мынандай сұрақтарға жауап беріңіз. Осы қазіргі таңдағы өмірімнің жақсы жақтары және жаман жақтары қандай, жаман жақтарының себептері қандай, және оны қалай түзеуге болады, жақсы жақтары қандай, оны қалай күшейтуге, жақсылықты қалай көбейтуге болады. Отбасылық өмірімді жақсартуда мен не істей аламын, не қажет? Осы сұрақтарға жауап беру арқылы сіз бір шама анализ жасап, шешілмей жүрген мәселелерге шешім табарсыз. Және де бағытыңыз дұрыс жолға түсер деген үміттеміз.